тайвань аралындағы гаусюнь қаласында бірнеше жойқын жарылыс болды 20 адам қаза тауып екі жүз жетпіске жуығы жараланды қазір олардың басым бөлігінің жағдайы ауыр соңғы ақпаратқа сәйкес апат тұрғын үйлерге жалғанып жер астымен өткізілген газ құбырларының кенеттен жарылуынан болған жарылыстардың күшті болғаны соншалық тіпті көшедегі жолдар қопарылып түсіп көліктер аударылып қалған оның соңы алапат өртке ұласып оның аспанда шарпыған жалыны он метрге дейінге биіктікке жеткен қазір оқиға орнында өрт сөндірушілер мен құтқарушылар жұмыс істеп жатыр